Ассаламу алейкум, ардақты ағайын, жетсу арнасында қорытынды жаңалықтар топтамасы. Студияда Шыңғыс Қалиден, сурда аудармада Айгүл Жұмашқызы. Алдымен аңдатпа. Жемқорлықтың алдын алуда электронды қызмет көрсетудің тиімді тұстары көп. Республикалық арнайы мониторингтік топ Қорғас Шығыс қақпасы арнайы экономикалық аймағында болып қызмет көрсету сапасын тексерді. Биылға орай егістік пен бау-бақшаға қалай әсер етіп жатыр? Ғалымдар не дейді? Жеремген шаруалардың еңбек өтілімі? Тілші репортажы бірер минуттан соң. Алакөл ауданында Қазақ батырлар турнирі аясында грек-рим күресінен республикалық жарыс өтті. Бұл жолғы бәсеке Бейжің олимпиадасының күміс жүлдегері Нұрбақыт Теңізбаевтың жүлдесіне арналды. Мемлекет қызмет көрсетуде неғұрлым адам мен адамның байланысын азайту қажет. Оның орнына электронды қызмет көрсетуді дамыту керек. Бұл жемқорлықтың жолын кесудің бірден бір жолы. Республикалық мониторингтік топ Қорғас Шығыс қақпасы арнайы экономикалық аймағында болып, мемлекет қызмет көрсетудің сапасын бақылады. Шілде айынан бастап Алматы Қорғас тас жолы ақылы болады. Ол үшін нұр жол өткізу бекетіне жақын жерде терминал құрылғысы жүргізіліп жатыр. Автодәлізбен қатынайтындар жол ақысын осы арада төлейді. Ол шақырымына 1000 теңге деп белгіленген. Нысанның болашақта атқаратын қызметі арнайы мониторинг тобына таныстырылды. Құрал жабдықтарымыз бар, таразыларымыз бар. Ол таразылар жаңағы араб жүк автокөліктерінің өстерін тексереді. Өстен жаңағы мысалға алсақ, үш өстік автокөлікті алсақ, бірінші өсіне жаңағы 10 тоннадан аспау керек, екінші салмақ өсі 16 тоннадан аспау керек, және жалпы салмағы 25 тоннадан аспау керек. Енді біздің мақсатымыз осы жұмыс жаңадан салынған жолдың бұзылмауын болдырмау. Мұнда негізінен Қытайдан тауар таситын көліктер өтеді. Жүкті асыра тиеп алғандарды көліктік бақылау инспекциясы қадағалайды. Мамандар темір тұлпардың салмағын осылай өлшеп, талапқа сай келмейтіндерге ескерту жасайды. Мониторинг топ мүшелері Алтынкөл бекеті мен Құрғақ портқа да барды. Нұркентке соғып, шекара маңындағы ерекше қаланың даму жоспарын сұрап білді. Алдағы 20 жыл ішінде қала халқының саны 100 мың адамға жетеді. Әзірше қағаз болып тұрған мына макеттегі Нұркент болашақта шындыққа айналады. Нұркент Қорғас Шығыс қақпасы арнайы экономикалық аймағының маңызды бөлігі саналады. Іргесі қаланған күннен бері талай маңызды нысандар бой көтерді. Нағыз қызу құрылыс жұмыстары алда басталады. Сәулетті ғимараттар, саябақтар, субұрқақтардың сан түрі ашылады. Электрондық қызмет кедендегі келеңсіздіктерді жоюға мүмкіндік берген. Мониторинг топ өкілдері шекара маңы халықаралық ынтымақтастық орталығына барғанда осындай пікір білдірді. Айтуларынша салада құжаттық рәсімдеудің бәрі электронды жүйе арқылы жүзеге асады. Бұл кеден қызметкерлерінің жұмыс бітіріп пара алуына кәдімгідей тосқауыл болған. Мемлекеттік қызмет істері және сыбайлас жемқорлыққа қарсы іс-қимыл агенттігі жұртшылықпен байланыс департаменті директоры де орталық жұмысын оң бағалады. Бұған дейін бұл жерде кеденде ондай болмаған, міндетті түрде адаммен жаңа қатынас болу керек болатын, ол жаңа қаржылай тезірек шешу жолдар болатын. Ал қазіргі таңда қаншама дүниенің барлық электрондық үлгіге ауысқаны көріп отырмыз. Десек те осының қандай кемшіліктері бар, осыны жаңа біз тағы да қазір қарап жатырмыз. Былтырдан бері елдегі кеден бекеттерінде жүк тасымалдайтын көліктер автоматтандырылған құрылғы арқылы тексерілетін болды. Жүктің иесі алып өтетін тауарлар жайлы мәлімет беріп, алдын ала өтініш жазады. Шекарада бұрынғыдай транзиттік декларация толтырмайды. Бұл да жемқорлықтың жолын айтарлықтай кесті. Мониторинг тобының мүшелері Қорғаста арнайы жиын өткізіп, осы іспеттес жаңа жүйелерді енгізу қажеттілігін сөз етті. Шекарадан өткен азық түліктің сапасын бақылайтын зертхана ашу керек пе жоқ па деген мәселе көтеріліп жатыр. Бұл өте маңызды бастама. Өйткені Қытайдан келетін азық түлікке аса мұқият болуымыз керек. Дегенмен бұл мәселе бірден шешіле салмайды. Біз тиісті министрлік алдына сауал жолдаймыз. Жан жақты сараптап барып, қорытынды шығару керек. Жемқорлықтың алдын алу мақсатында құрылған бұл топ қоғам белсенділерінен жасақталған. Арасында сөз өтімді ел жұртқа танымал азаматтар да бар. Республиканың барлық аймағын аралап келген топ үшін Алматы облысы соңғы аялдама болды. Қамшат Мұхамеджан, Мұхит Тоқтасын, Жасұлан Шыңгенже, жетісу арнасы, Панфилов, Ұйғыр ауданынан. Елде емдеу саласында жемқорлықтан көз ашпай келеді. Дәрігерлер мемлекеттік тапсырысқа тендер ұтып беруден бастап, жай анықтама беру кезінде де бармақ басты көз қысты әрекеттерге баруды әдетке айналдырған. Жеңішінен жалғасқан былықтың мемлекетке тигізер залалы шонжыды өткен жиында кеңінен айтылды. Бұл басқосуға Алматы облысындағы емдеу мекемелерінің басшылары түгел шақыртылған. Жемқорлыққа қарсы ұлттық бюроның өкілдері оларға медицина саласы жемқорлардың көшін бастап тұрғанын өкінішпен жеткізді. Ақ халаттыларға деген сенімі елдің де азайып барады екен. Емдеу қызметкерлеріне көңілдері толмай арыз шағым жазатын тұрғындар саны көбейген. Жыл басынан бері сондай 500-ден аса
арыз тіркеліпті. Оның 17-сі жемқорлықпен байланысты. Басқосуға мемлекет қызметшілері және сыбайлас жемқорлыққа қарсы іс-қимыл агенттігі жанындағы республикалық арнайы мониторинг тобының мүшелері де қатысты. Медициналық қызмет көрсету сапасы дәрігерлердің әдебі туралы әңгіме қозғап, кемшіліктерді ретке келтірудің жолдарын сөз етті. Ақ халатты абзал жандар деп алдына келген ауру азаматтарға жоғарыдан төмен қараған уақыт өтіп кетті. Қазіргі кезде заманға сәйкес, заманның талабына сәйкес дәрігерлер мемлекеттік қызмет көрсетуші болып табылады, сырқаттанған азаматтар, соны алушылар. Дәрігерлерді тәртіпке, инноваттылыққа және қарым-қатынасқа, жоғарғы деңгейде қарым-қатынасқа шақыруымыз керек және сол деңгейге шығуымыз керек. Міне алға қойған мақсат осы. Қарапайым тілмен салық жайлы айтамыз. Осындай тақырыппен бүгін Талдықорған қаласында жаңа салық кодексінің шығуына орай конференция өтті. Атамекен ұлттық кәсіпкерлер палатасы мен республикалық кәсіпкерлерге көмек көрсету орталығы бірігіп ұйымдастырған шараға өңірдің бірнеше кәсіпкерлері қатысты. Кездесуде орталық басшысы бизнес өкілдеріне осымен үшінші рет шығарылған жаңа заң құжатын таныстырды. Айта кету керек, жаңа салық кодексінде өзгерістер өте көп. Сондықтан білікті сарапшы кәсіпкерлердің күнделікті істеріне қолданылатын құжатты ресми терминмен емес, барынша қарапайым тілде түсіндірді. Айтуынша, бұл шара алдымен шағын және микробизнеске, яғни салық жайлы кеңеспен көмекке мұқтаж санаттыларға бағытталып отыр. Екіншіден, Қазақстанды цифрландыру бағдарламасы аясында қолма-қол ақшасыз төлемдерді көбейту қажет деген бөлім бар. Осыған орай ел көлемінде еліміздің әрбір кәсіпкеріне абоненттік төлемсіз тегін пост терминал акциясы басталды. Осы арқылы біз елдегі барлық бизнесмендерге пост терминалда тегін орнатып пайдалануға болатынын жеткізгіміз келеді, деді орталық өкілі. Ал үшінші мақсатымыз Қазақстанды цифрландыру аясында бизнесті автоматтандыру, яғни біз кәсіпкерлердің өз бизнестерін тегін автоматтандыруын қалаймыз. Бұл бизнеске айтарлықтай көмектеседі, тауар айналымын өсіреді, кірісті ашық көрсетеді, компанияның қызмет көрсету сапасын жақсартады. Осы үш міндетті ілгерілету үшін біздің компания Атамекен ұлттық кәсіпкерлер палатасымен бірігіп, былтыр 10 қалада осындай кездесу өткізгенбіз. Биыл ауқымды түрде еліміздің 21 қаласында ұйымдастырып отырмыз. Енді мұрағаттан анықтама алу әлдеқайда жеңіл болмақ. Үйден шықпай-ақ бір реттік құпия сөз арқылы 2 минут ішінде өзіңізге қажетті қызметті алуға болады. Бүгін Алматы облысының мемлекеттік архиві халыққа қызмет көрсету орталығында қала тұрғындарына арнап семинар өткізді. Шараның мақсаты халыққа жаңа цифрлық қызметтің тиімділігін таныстыру. Бұрын азаматтар архивтен қажетті құжатты алу үшін 15 күн күтетін, ал қазір бұл уақыт 11 күнге қысқарып отыр. Жалпы қызметті пайдалану үшін электрондық қолтаңбаңыз болса болғаны, мәселен, бүгінде зейнетке шығу немесе жер теліміне рұқсат алу, сонымен қатар тақырыптық анықтамаларға қол жеткізу үшін кезекке тұрудың еш қажеті жоқ, дейді мамандар. Баяғыда барып кезекте тұрып не қажет, қазіргі таңда біз ол үш жолмен алуға болады, архивтік анықтаманы оны барып алуға болады, және осы халыққа қызмет көрсету орталығы арқылы, және де үйде отырып e-gov.kz сайты арқылы алуға болады. Қазіргі таңда халыққа ыңғайлысы, ең ыңғайлысы ол e-gov.kz сайты арқылы өзіне қажетті архивтік анықтама алу. Талдықорғанда ауыл шаруашылығы ветеринария саласындағы көрсетілетін мемлекеттік қызметтер туралы оқыту семинары өтті. Басқосуға Қазына агрохолдингінің Атамекен ұлттық кәсіпкерлер палатасының өкілдері мен аймақтардың ветеринария бөлімдерінің мамандары арнайы шақыртылды. Жиында сала мамандары ауыл шаруашылығы жануарларын бірдейлендіру жұмысына тоқталды, оны ұйымдастыру мен жүргізу тәртібін түсіндірді. Айта кетсек, агросектордағы бұл қызмет түрі елімізде 2013 жылдан бері көрсетіліп келеді. Ал ол жұмыстар азық-түлік қауіпсіздігін қамтамасыз ету, ветеринариялық аурулардың алдын алу мақсатында жүзеге асырылады. Сондай-ақ нақты мал басын анықтау негізінде жолға қойылған, яғни апта сайын туған мал төлдерінің есебі алынып, бірдейлендіру жұмыстарына мониторинг шығарылып отырады. Жыл басынан бері облыста 174 мыңнан аса ірі қара малы бірдейлендіріп дерек қорға тіркелген. Мамандардың тарапынан ауылдық округтерде жаңағыдай ветпункттердің қызметкерлері ғой, солардың осы көрсетілетін екі мемлекет қызмет көрсету, жаңа ауыл шаруашылық жануарларын бірдейлендіру мен ветеринар анықтама беру. Осы тақырыптар бойынша көптеген мәселелер туындауына байланысты, жаңағыдай көптеген сұрақтар көтеріліп жатыр. Соған байланысты осы жалпы түсіндіру жұмыстарын жүргізіп жатырмыз. Бұл жұмыс осы Талдықорғандағы ғана емес, жалпы облыс бойынша жүргізілетін болады. Биылғы көктем еліміздің өзге өңірлері секілді Жетісуға да кешігіп келді. Жаздың алғашқы айының жартысы біткенмен күн сый қойған жоқ. Ауа райы құбылып тұр. Күндіз салқын, түнде суық. Кейбір өңір жаңбырдан көз ашпай жатса, кей аймақтың шөбі құрап, күзгі даладай қуаң тартқан.
Ал мындай ауа райы егіс пен бау-бақшаға қалай әсер етеді? Жеремген дихандармен тілшіміз сұхбаттасып келді. Рахымжан Өскебаев бұл күндері егіс басына жиі келеді. Талғарлық кәсіпкердің көңілі күпті. Үлкен Алматы каналы бойынан биыл 340 гектарға жүгері, соя және арпа еккен. Ауа райының қолайсыздығы салдарынан жылдағы мерзімнен кештеу себілді. Әсіресе жылы сүйгіш соя мен жүгеріге алаңдаулы. Себебі екеуі де түнгі суыққа орынып отыр. Кешінгі келіп жатыр. Кейбір жерлерінде былай көтерілгені ғана болмаса, кейбір жерлерінде жаңа сайлау орақ жерлерінде әлі жөнді көтерілмей жатыр. Өйткені түннің салқындығы, сонсын күйімі жаңбырдың көптігі солда әсер беріп жатыр. Табиғаттың осындай несімен тұра беретін болатын болса, өнім жағында қиындау болуы мүмкін. Мынау күн жылынбай жатыр әлі. Бұл кезде кәпкенге көтерілу керек еді енді. Нәпақасын жерден терген диқан қауымын алаңдатқан мәселе бойынша ізденіп ғалымдарға бардық. Олардың болжамы оптимистік сарында болып шықты. Түнгі суыққа ұрынып өспей тұрған дәнді дақылдар күн ысып, жер қыза сала дүр етіп көтеріліп кетеді деп отыр. Себу мерзімі кішкене кешеуілделді. Бірақ мына оңтүстікке ондай жаңа түннің салқындығы әсерін бермейді. Дақылдардың бәрі пісіп жетіледі. Енді ең мынау кеш пісетін дақылдарын айтамыз, мынау бұршақ тұқымда соя, болмаса қызылша, олар енді кешеуілдеу жиналады. Сонда да болса ол уақыт мерзі пісіп жетілуіне әсерін тигізеді. Сума положительный температура дейді, кішкене әнтек жетін кереметр жүгеріменен сояларға, бұршақтарға. Енді ол қазір жақында қайдан ыстық болады. Компенсация болады. Олар жағадан кетір қояды. Тамырлары бір суырғаны кейін бұрқырап шығып кетеді. Проблема жоқ. Ғалымдардың есебінше биыл жүгері мен ақбұршақ жылдағыдан 10-15 күнге кештеу орылуы мүмкін. Ал қант қызылшасына мынадай климаттың еш әсері болмаса, күздік бидайға керісінше пайдалы көрінеді. Салқын көктем мен жаңбырлы жазда құтыратын кейбір аурулардан аман болса, өнімді еселеп береді деп отыр. Сарт дақ пайда болды. Сонан кейін жағы септориоз деген ауру бар, сол кішкене пайда болды, бірақ олардың әсері көп емес. Бар семенгі жапырақтарында. Жалпы жамбыда көп болмайды, ылғал көп, күннің ыстығы бар, жалпы кішкене ғана жетіспейді. Күздік бидайға да керемет тамаша ауа райы болып тұр. Жайылымға да жақсы керек болса. Алматы облысының жайылымы деген құлпырып тұр. Дегенмен биылғы ауа райы еліміздің солтүстік өңіріне жайсыздау тиетін түрі бар. Ғалымдар болжамынша оларда егін орағы кешеуілдеуі әбден мүмкін. Қыс ерте түсіп кетсе өнімнің біразы қар астында қалып қоюы ықтимал. Құрманжан Қасымжанұлы, Аманжол Жөнкешев, Жетісу арнасы. Алакөлде емдеу сауықтыру орталықтарын ашу қажет. Бұл қазір демалушылар арасында жоғары сұранысқа ие болып тұр. Мұнда келген туристер айдынды Алакөлдің шипалы суы мен адам ағзасына пайдалы батпағын біледі. Сондықтан оны кеңінен насихаттау керек. Жалпы мұндағы туризм дамытуға қосымша қандай жобалар қажет? Бұл сұрақ облыстық кәсіпкерлер палатасы мен туризм басқармасы және Астана, Алматы қаласынан келген туроператорлар бас қосқан жиында талқыланды. Онда көптеген ұсыныстар қаралып, аймақтағы туризм дамытуға келтіретін кедергілер сөз болды. Өткен жылы Алакөл жағалауында 1,5 миллиард теңге инвестиция тартылып, 19 нысан ашылды. Олардың қатарында демалыс орындары мен ірі кешендер бар. Мұндағы көрсетілетін қызмет сапалы дейді Астана мен Алматыдан келген туристік компания өкілдері. Олар демалушыларды қарсы алуынан шығарып салуына дейінгі қызметке жоғары деген баға берді. Бұдан бөлек олар аймақтың ауыл шаруашылық өнімдерін сатылымға шығаруға ұсыныс білдірді. Этна ауыл жасасақ, бір кішкентай ғана ресторан. Тура қазақ үйді қойып ресторан жасасақ, ішінде қымызы бар, қой несі бар, құрты бар, майы бар. Тура қазақша ауылдың, өзіміздің қазақша тамағымызды берсек. Одан кейін мына Жоңғарский атау міне тұр ғой, мына 6 километр. Соған апарып конный прогулка дейміз, атпен апарып мысалы. Сафари сияқты атпен көрсетіп, ана тауларымызды көрсетсек. Сонда енді мақсаттар бар, соның бәрі меніңше қолдан келетін сияқты. Алакөл туризм әлеуеті зор мекен. Дегенмен кәсіпкерлермен жергілікті билік ескеретін әлі де ұсақ түйек мәселелер бар. Мәселен, көл жағалауына қоқыс жәшіктерін қою, ұялы байланыс төлемдерін жүзеге асыратын терминалдар мен дәріханалар қажет. Бұдан бөлек айдынды Алакөлдің суреттері бар, кәдесыйлар дайындалуы тиіс. Осы жиналыс қорытындысы бойынша жергілікті билік, атамекен кәсіпкер палатасы және
инвестиция даму министрлігі туризм индустриясы біргіп осындай бір үлкен құжатты дайындайтын боламыз. Себебі көп деген сұрақтар бар. Жолаушылар тасымалы бойынша, әуежай жол қатынасы бойынша көп деген шешетін мәселелер әлі бар. Алакөлдің туризмін дамытуға арналған басқосуға келгендер белсенді болды. Олардың әрқайсы әртүрлі саладағы мәселелерді көтеріп, шешу жолдарын айтты. Сонымен қатар енді демалыс аймақтарында атпен серуен қолға алынбақ. Енді демалушылар тек көлге түсіп қана қоймай, Жоңғар алтауына атпен барып қайтуына болады. Бұдан бөлек биыл 10 миллиард инвестиция тартылған ірі демалыс орны ашылмақ. Мадина Берікқызы, Қанат Қазтұрғанов, Жетісу телеарнасы, Алакөл ауданынан. Әлемде болып жатқан оқиғалардан хабардар болыңыздар кезек жаһан жаңалықтарында. Нигерияның Дабоа қаласында екі бірдей жарылыс болып, 31 адам қаза тапты. Тағы бірнешеуі жарақат алған. Жергілікті билік шабуылды Боко Харам лаңкестік ұйымы ұйымдастырған деп отыр. Бірақ терактіні ешқандай қарулы топ мойнына алған жоқ. Еске салсақ, елде осы лаңкестік ұйым әрекетіне 2009 жылдан бері 20 мың адам көз жұмған екен. Израильде ерекше ота жасалды. Дәрігерлер алғаш рет соқыр әйелдің көзіне өзінің тісінен жасаған пластина салған. Онда жасанды линза орнатылған екен. Нәтижесінде науқас көру мүмкіндігіне ие болды. Ал жасанды линзаға бейімделу үшін біраз уақыт қажет екен. Айта кетейік, мұндай отаны әлемде тек бірнеше клиника ғана жасай алады. Қытайдың Синдао қаласында қатты дауыл соғып, халықты әбігерге салды. Бір қызығы аспаннан теңіз жәндіктері жауған. Олардың ішінде 8 аяқ, ас шаян теңіз жұлдыздары бар. Синоптиктер жәндіктер сары теңізден көкке көтерілген деп болжады. Еске салсақ, осыған ұқсас жағдай бұрын Мексикада тіркелген. Ол кезде аспаннан балықтар түскен екен. Топтаманы ғалымдар ақпараттарымен дайындаған Елдана Серсенбаева, Әмина Құдайберген, Жетісу телеарнасы. Іляс Жансүгіров атындағы Жетісу мемлекеттік университеті әлемдегі 25 мемлекеттегі 65 жетекші жоғары оқу орнымен ғылыми орталықтарымен тығыз қарым-қатынас орнатқан. Биыл университет әкімшілігі тиімді әріптестік көкжиегін кеңейтіп, ресейлік ірі университеттермен өзара ынтымақтастық жөнінде келісім шарт жасаспақ. Мақсат педагогикалық кадрларды дайындау үшін жаңа сапалық деңгейге көтеру. Аталған мәселе бүгін білім ордасында өткен республикалық конференцияда жан-жақты сараланды. Тақырыбы күрделі: педагогика, психология және жаңартылған білім берудің даму мүмкіндіктері. Ғылыми тәжірибелік басқосу мазмұнына жетісу ғалым психология ғылымдарының докторы Хапиза Наубаеваның еңбектері арқау болды. Ол педагогика, психология бойынша 120-дан аса ғылыми еңбегін жазған. Мерейлі 60 жасына құнды ғылыми қазына арқалай жеткен ғалым ертең университет делегациясымен Ресейге жол жүрмек. Ертең біздің университетіміздің бір арнайы эксперттері Ресейдің на Герцен атындағы Санкт-Петербург педагогикалық мемлекеттік университетіне шығады. Бұл кездесудің негізгі мақсаты біздің университетімізде осы Ресейдің бір енді белгілі топ университеті ғой, соның орталығын біздің университетте ашу. Талдықорған көркем сурет галереясында діни экстремизм және терроризмге қарсы көрме ұйымдастырылды. Онда дәстүрлі діннен адастырар теріс ағымдарға қатысты 30-ға жуық картина қойылып, халық назарына ұсынылды. Суретшілерді тақырыпты жан-жақты ашуға тырысқан жалпы шараға облыстық дін істері басқармасы мен көркем сурет галереясы ұйытқы болып отыр. Олар көрмені тамашалауға келген жұртшылыққа жат ағымдардан келетін қауіп туралы айтып берді және де олардан сақтану жолдарын жан-жақты түсіндірді. Сонымен қатар діннің асыл құндылықтары жайында да кеңінен баяндады. Айта кетейік, бұл көрме бір ай бойы жалғасатын болады. Келіп көрем деушілерге есік ашық. Тұңғыш рет өткізіліп отырғандықтан бұл жерде соншалықты көп жұмыстар қойылмаса да негізгілері шығарылып отыр. Өйткені өткен жылы біз осы нәубетке, осы қасіретке қарсы үлкен постерлер, суретшілердің арасында байқау өткіздік, соның біраз жақсы деп танылған жұмыстар осы жерде жарық көріп отыр. Сонда біз балалардың көзқарасын бірден жаңағы түсініп бере аламыз. Талдықорғандағы Жетісу су құбыры серіктестігі кәріз жүйелерінің суын сүзгіден өтетін жаңа қондырғымен толықты. СТС 202 деп аталатын станцияға коммуналдық және өндірісте пайдаланылған су автокөлікпен әкелінеді. Әмбебап құрылғы оның мөлшерін температурасын анықтайды, әрі сумен араласқан тұрмыстық қалдықтарды көлеміне қарай бөліп, іріктеп, жинақтап шығарады. Жаңа құрылғы жүйедегі апаттың азаюына себеп болмақ. Мәселен, осыған дейін құбырды тазалайтын автокөліктер лай суды бірден канализацияға құятын. Бұл өз кезегінде кәріз жүйелерінің бітелуіне әкеп соғатын еді. Енді ондай қиындықтар болмайды. Жаңа сүзгі еліміз бойынша тек Алматы облысында ғана.
Алакөл ауданына қарасты Лепсі ауылында қазақ батырлар турнирі басталды. Есімі елге етене таныс атақты спортшылардың жүлдесіне арналған шара биыл 3-ші жыл қатарынан өтіп отыр. Республикалық турнир маусымның 30-ына дейін жалғасады. Бұл аралықта балуандар еркін күрес, грек-рим және дзюдодан өзара күш сынаса, былғары қолғап шеберлері бокста бағы мен бабын сынайды. Биылғы қазақ батырлар республикалық турнирінің алғашқы жарысы еркін күрес шеберлері арасында өткен болатын. Ол Атланта олимпиадасының қола жүлдегері Мәулен Мамыровтың жүлдесіне арналған еді. Енді міне балуандар грек-рим күресінен боз кілемде белдеспек. Ал бұл турнир Бейжің олимпиадасының күміс жүлдегері Нұрбақыт Теңізбаевтың құрметіне орай ұйымдастырылып отыр. Таңқы жерлесіміз жас балуандарға сәттілік тілеп, осы бастамаға ұйытқы болған жандарға алғысын білдірді. Осы турнирдің жылда осындай үлкен деңгейде өтуіне атсалысып, өз үлесін қосып, көп демеушілігін көрсетіп жатқан біздің Бауыржан Кеңесбекұлы ағамызға үлкен алғысымды білдіремін. Балалар өте жақсы деп айтуға болады. Қызығушылығы өте жақсы, жылдан жылға жақсы өтіп жатыр. Біз өзіміз қуаныштымыз бұндай жарыста келіп, өзіміз қонақ болып отырмыз. Бір шетінен балуандардың мына жеңіске деген құштарлығын көріп жатырмыз, байқап отырмыз. Жылдан жылға бәсекелестік жоғарылап келе жатыр. Биылғы балуандар бәсекесі Нұрбақыт Теңізбаевтың жүлдесімен қатар Астананың 20 және Алакөл ауданының 90 жылдық мерейтойына орайластырылған. Жарысқа жетісу өңірінің барлық аймағы мен шығыс және оңтүстік Қазақстан, Жамбыл мен Маңғыстау облысының 100-ге жуық спортшысы жиналды. Айта кетейік, бұл қазақ батырлары турниріне маңғыстаулықтар алғашқы рет қатысып отыр. Олар өздерінің үздік деген балуандарын үкілеп әкелген. Мен Маңғыстау облысынан 3 бала алып келдім. Олардың бірі 2-ші орын, тағы бірі қола медаль алды. Шәкірттерімнің жасы жарысқа қатысқан балалардан бір жас кіші екендігін ескерсек, бұл тамаша нәтиже деуге болады. Біздің жарысқа келудегі негізгі мақсатымыз Нұрбақыт Теңізбаев сынды мықты спортшы шыққан өңірден тәлім алып, тәжірибе алмасу болатын. Жарыста 15-16 жастағы балуандар боз кілемде барын салды. Бұл қатарда Қазақстанның бірнеше дүркін жеңімпаздары мен жүлдегерлері де бар. Олар грек-рим күресінің әдіс тәсілдерін сауатты орындап, қарсыласын уақытынан бұрын жеңуге тырысты. Спортшылардың аяқ алысын жіті бақылаған аға буын өкілдері балуандардың деңгейін жоғары бағалады. Жарыс жас балуандарға өте керек. Бұндай жарыстар көбірек болса, жас балуандарымыз өседі, өнеді ары қарай. Республикалық жарыстар көп болса, халықаралық дәрежедегі жарыстар көп болса, бұл жас балуандарға стимул береді. Физикалық деңгейде балаларды көтеріп, сонда көбірек жұмыс істесе, мен ойлаймын, бұл жерден әлем чемпионы, олимпиада чемпионы балалар шығады. Биылғы республикалық турнир ауыр салмақтағы спортшылардың көп болуымен ерекшеленеді. Мамандардың айтуынша, бұған дейін 92 келі дәрежеде 4-5 спортшы ғана белдесте, бүгінде қатары 2 есеге артқан. Солардың бірі Айдос Әміров. Қазақстан біріншілігінің жеңімпазы биылғы турнирде қарсылас шақ келтірмеді. Бұл жарысқа жақсы дайындалып келдім, бұл жақсы дәрежеде өтті. Мен осы грек-рим күресімен айналысқаныма 4-5 жылдай болып қалды. Осында оқып жатқаныма 3 жыл болды. Мен өзім Шығыс Қазақстан облысы Аягөз ауданынан. Мен енді басқа жылдарда басқа Марғұлан Әсенбеков ағамыз сақылды болғым келеді. Нұрбақыт Теңізбаев ағам, Нұрмахан Тыналиев ағам сақылды болғым келеді. Енді бұйыртса келесі жылы Азия Мирға барсам ба деген арман бар. Осы жарыста командалық есепте облыстық Лепсі спорт мектеп-интернат филиалының өрендері бас жүлдені иеленді. Сонымен қатар Қапшағай, Талдықорған қалалары мен Маңғыстау, Шығыс Қазақстан өңірінің спортшылары да үздіктер қатарынан көрінді. Жеңімпаз және жүлдегер атанған балуандар медаль, кубок және мақтау қағаздарымен марапатталды. Жарқын Нұрланұлы, Асхат Мұсабеков, жетісу телеарнасы, Алакөл ауданынан. Алматы облысының пауэрлифтинг шеберлері 4 тамызда Алматы өтетін республикалық чемпионатқа дайындалып жатыр. Ол жарыстың жеңімпаздары Жапонияда жалауын желбірететін Азия және параазиаттық ойындарда ел намысын қорғамақ. Сондықтан спортшылардың алаңсыз дайындалу үшін барлық жағдай жасалған. Оларды бапкер Денис Орлов жаттықтырып жатыр. Жетісулық саңлақтардың арасында республикалық сонымен қатар халықаралық додаларда топ жарғандар көп. Солардың бірі паралимпиада ойындарының жүлдегері Раушан Қойшыбаева. Бапкерлері жолына үмітпен қарап отыр. Спортшы да сол сенім үдесінен шығып жеңімпаз атануға барымды саламын дейді. Спортшы болғаннан кейін әрбір жарыс ол үлкен жарыс болсын. Мысалы, халықаралық жарыстар болсын. Қай қайсы болса да барлығына ықтиятты ынтамен дайындық керек. Ол өзіміздің қазақстандық жарыс болсын, облыстық болсын, шетелдегі жарыс болсын, барлығына да жақсы дайындалуға тырысамыз. Алға. Қорытынды жаңалықтар рет осындай болды. Назарларыңызға рахмет. Аман сау болыңыздар.